Нұр Отан партиясының саяси кеңесінде халық пен партияның фракция мүшелері мен депутаттар арасында тығыз байланыс талқыға түсті. Бүгінгі өткен жиында Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов партия мүшелерін әсіресе депутаттардың халықпен қоян-қолтық араласуы қоғамдағы күрделенген мәселелерді шешудің бірден бір жол екенін атап көрсетті. Қала мәслихатында фракция мүшесі болып табылатын 27 депутат халықпен тығыз жұмыс жасау қажет. Фракция мүшелері бастауыш партия ұйымдарымен бірлесіп елді мекендерге барып тұрғындардың проблемаларын анықтап оны шешу жолдарын қарастыруы қажет. Ал шешімі ұзақ уақытты талап ететін сұрақтар бойынша халыққа бос уәде бермей заң аясында егжей-тегжейлі түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Кеңейтілген кеңесте сөз болған көптеген мәселелердің қатарында журналистердің де хал ахуалы да ұмыт қалмады. Жанубий Қазақстан газетінің редакторы журналистердің жолындағы көптеген кедергілерді анықтап айтумен қатар, бүгінгі таңда ғаламтор арқылы тарайтын таңалуан ақпараттың зиянды тұстарына да тоқтала кетті. Әсіресе өзін блогер атайтын жеке тұлғалардың пайдасынан зияны көптеп тиіп отырғанын да жасырмады. Бүгінгі таңда бұқаралық ақпарат құралдары мәселесі негізгі мәселелердің тақырыптардың бірі болып тұр. Бүгінгі таңда тек қана газет, теледидар емес, әлеуметтік желі деген заманымыздың қостан бір түсі қосылды. Қолына смартфон ұстаған кез келген тұрғынның блогер болуға құқығы бар. Әркім өзінің моральдық ұстанымдарына байланысты әрекет жасап жүр. Және де бүгінгі таңда әлемдік деңгейде келетін болсақ, бұл негізгі проблемалардың көптігін көбін туғызып отқанды көріп отырмыз. Келелі кеңесте көтерілетін мәселе аз болған жоқ. Жиынға қатысушылар алдағы уақытта талқыланған мәселелердің нақты нәтижесін шығаруға мүдделі екендіктерін сезінген сыңайлы. Ол үшін бірқатар шешімдер қабылданып, бір ауыздан мақұлданып отыр. Мәжілістің қорытындылаған қала әкімі Ерлан Айтаханов қабылданған шешімдерді орындау барысында белсенділік танытуға шақырды. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Нұрлан Бексаитов, Нарын Ньюс.